саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады әлемде және тмд мен орталық азияда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін украинаның шығысындағы донецк қаласында соңғы бірнеше күн бойы елдің әскерімен осы аймақты бақылауға алған ресейшіл сепаратистердің арасында толассыз атыс жүріп жатыр соңғы бір тәулік ішінде және бес адамның өлгені хабарланды сәрсенбіге қараған түні украина әскері мен ресейшіл сепаратистер арасындағы қарулы қақтығыс кезінде бес адам өліп отыз шақтысы жараланған ауыр артиллерия снарядтары тек әуежай маңына емес қаланың ішіне де түсіп жатыр киев бейбіт тұрғындардың өліміне сепаратистер кінәлі деп айыптайды ал өздерін донецк және луганск халық республикалары деп атап алған ресейшіл сепаратистердің жетекшілігі бар кінәні украина әскеріне аударып келеді сәрсенбіге қараған түні сепаратистердің мариуполь маңындағы украин әскерилерінің позицияларын атқылағаны да хабарланды украина билігі былтыр қырымды аннексиялап алған ресей донецк мен лугансктегі сепаратистерді қаруландырып әрі қаржыландырып отыр деп мәлімдеп келеді мәскеу мұндай айыптауды жоққа шығарады украина дағдарысына қатысты батыстың тарапынан саяси оқшауландыру мен экономикалық шектеуге ұшыраған ресей ара тұра бұл ахуалды жақсарту ниеті бар екенін білдіріп қалады қаңтардың жиырма бірі күні баспасөз мәслихатын өткізген ресейдің сыртқы істер министрі сергей лавров кремльдің жаңа қырғиқабақ соғысын қаламайтынын украина дағдарысына қатысты бірлесе жұмыс істеп оқ атуды біржола тоқтатуға күш салатынын айтты қырым мен шығыс украинадағы іс әрекетінен соң ресей батыспен арасын қатты бұзып алып қазір алпысыншы жылдардан кейінгі ең салқын қарым қатынас орнап тұр Құх, бүгін бішкекте ондаған адам қырғызстан президентінің әкімшілік алдына жиналып бас прокурорды қызметінен алмау туралы талап қойды олардың сөзінше аида салянова жемқорлықпен батыл түрде күресіп жүрген қайраткер салянова ханым жуырда күйеуінің үстінен елдің ұлттық қауіпсіздік қызметі қылмыстық іс қозғаған соң отставкаға кету туралы өтініш берген күйеуінің үстінен қауіпсіздік қызметі жемқорлық бабы бойынша қылмыстық іс қозғаған соң қырғызстанның бас прокуроры қырық үш жастағы аида салянова отставкаға кету туралы өтініш жазған оның өтініші парламентте мақұлданып енді президент алмазбек атамбаевтың қарауына түскен аида салянованың күйеуі бақыт абдікапаров әділет министрінің көмекшісі болып қызмет атқарады салянова ерінің үстінен қылмыстық іс қозғауға негіз жоқ деп мәлімдеген сәрсенбі күні президент әкімшілігінің алдына жиналған ондаған қырғызстандық алмазбек атамбаевтан бас прокурорды отставкаға жібермеуді талап етті наразылық акциясына келгендер аида салянованы жемқорлықпен шынайы күресуші қайраткер деп танитындарын айтып жатты ұлыбританияда осы елдің жергілікті басқару министрі париждегі шарли ебдо журналына жасалған шабуылдан соң өткен жұмада жергілікті мың имамға хат жазып шу шықты әлгі хатта министр эрик пиклс имамдардан көмек сұрап мешітке келушілерге мұсылмандық пен ұлыбританиялық даралықты ұштастыруды түсіндіруге шақырады мұндай хатты жергілікті имамдар франциядағы оқиғадан соң біздің діни қауымдастықты ғана бөле жара қарастырып жанама түрде айыптап отыр деп шат ашуланды сол кезде бұл дауға елдің премьер министрі араласты дэвид кэмерон дүйсенбі күні әлгі хатта радикалдардың мұсылмандар ішінде аз ғана топ екенін жазылған имамдар жастардың осы радикалдарға еріп кетпеуіне барынша күш салса шын исламның экстремистік терактілерге қатысы жоқ екенін ұқтырса деген сыңайда сөйледі оған жергілікті мұсылман қауымдастықтар соңғы жылдары радикализмнен қорғану бойынша атқарып жатқан еңбегімізді үкімет көрмей отыр деп шамданып қалды лондондағы финсбери парк мешітінің имамы Мухаммед козбар мешіттен бір шаруаны көбірек жаса деп сұрау жасап келген шаруаларыңа көңіліміз толмайды деумен бірдей бұл әділ сөз емес қараңыздаршы екі мың жылдан бері бір ғана финсбери парк мешіті қалай өзгерді дейді Олы Британияда 3 миллионға жуық мұсылман тұрады олардың көпшілігі париждегі сатиралық журналға жасалған шабуылды айыптап шықты қаңтардың жиырмасы күні жапониялық робот жасаушы инженер жүз роботты синхронды түрде билетті бұл биші роботтарды дүкеннен сатып ала алмайсыз өзіңіз құрастырып шығуыңыз керек ол үшін жапониялық Диагостини баспа үйінің апта сайын шығатын журналына жазылуыңыз керек болады Өнер тапқыш әр роботты 75 бөлікке ажыратып бір жарым жыл бойы журналдың әр санына салып отырады роботтың барлық бөлшектері қолыңызға тигенше апта сайын сатып алып отыратын журнал нөмірлерінің жалпы бағасы 1200 долларға жетіп қалады екен роботты өзіңіз құрастырып шыққан соң журналдағы өнер тапқыштың нұсқауы бойынша сынақтан өткізесіз жарайды енді роботтардың топ болып қалай билегенін көрейік робо гараж компаниясының басшысы тапқыш томотака такахаши бойы 34 сантиметрлік роби атты жүз роботқа бір уақытта бірдей қимылдап билеуді үйретіп қойыпты 39 жастағы инженер енді сөйлеуді үйренсе мұндай роботтар адам өмірін қатты өзгертетін тағы бір технологиялық зор жаңалыққа айналады деп санайды ол робидің тұрқын бұдан да кішірейтіп оған мобилдік телефон функцияларын орнатпақшы халқы тез қартайып бара жатқан жұмыс күшіне мұқтаж жапония үшін роботтардың маңызы артып барады 2012 жылы елдегі робот нарығының жалпы құны 8 миллиард ақш долларынан асқан жаһан жаңалықтарын болашақта осындай сөйлейтін робот телефонға айтқызып қоятын заманда туар ал әзірше хабарымызды веб сайтымыздан ютуб мен қалта телефоннан көре аласыздар тағы жүздескенше күн жақсы